Саламатсыздар ма, құрметті әріптестер! Қазақстан халқы тілдері күнімен құттықтаймын. Тіл мерейі арта түссін, еліміз гүлденіп, тұтастығымыз ажырамас деп тілеймін. Осы мерекеге орай біз «Ана тілім қазынам» атты өлең оқу челленджі ұйымдастырып отырмыз. Сіздерге Қадыр Мырза бәрімізге белгілі «Ана тілің арың бол» өлеңін оқып беремін. Ана тілін біліп қой, еркіндігін, кеңдігін. Ана тілін біліп қой, мақтанышың, елдігін. Ана тілің арың бол, ұятың боп тұр бетте. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Осылайша бастаған эстафетаны өз әріптестеріме табыстаймын. Қабыл алыңыздар.